вообще жалпы территориясы 0,7 га, 70 сотых. 1970 жылы эксплуатацияға берілген екен. Жайында изілет екен. Жайын не қылады да сонда? Бұл жерін бар ма мысалы? Жайын не қылады? Жаңыз спектакльдерді ашады. Өз өзінің мәселе драматург. Бізде азыр. Мұны өрекке парламентшілер жақта 200 килограмм биіктеген мотор. Бұлар келді. Бұлар келді. Қазір енді бүгін барлық басқа болып па? Жаңыз бұл оларға жараса кішкене мынадай 2-3 килограмм мәселеліктер. Біз суыта тегін үстінен бері ағылып. Болар жасылатты ма? Көп нәрсесін мұны қылып мол қолданды. Может быть, если получится, восстановим воздушную систему отопления, если, конечно, цена позволит. Так они в целом конструкция неплохая. Нет, реставрация. Для китайских гаранда была джахшот. Это лучшая реставрация. Да, их реставрировали. Полностью. И вот это вот наши гримерки заслуженных и народных Бүгін президент Сооронбай Шарипович Бишкектегі екі негізге театрды өзі қыдырып көрді. Біріншісі қырғыз драм театрын көрді, екіншісі орыс драм театрын көрді. Қырғыз драм театрында бүгін күнді ауалменен танышуда көп жылдан бері, 30-40 жылдан бері ешқандай ремонт болғандығы жөнді. Ал жердегі ішкі баяғы емеректерінің барлығы ескергендігі жөнді. Негізгеле артистерді өз гримироваться еткен комнаталардың, жылулық системасының, негізгеле барлық іште отқан системалардың барлығын абдан начар деңгейлі екенін өз көзіменен көрді. Екіншісінде Шыңғыс Айтматов атындағы орыс драм театрында азыркы учурда болуп бул жерде дагы абал көрүндү. Бул жерде акыркы бир 10 жыл ичинде абдан бир чоң көйгөйлөр болуп атат эле. Бул жерде бир канча мурдагы иштеп кеткен башчылары мыйзамсыз ар кандай баягы кафе, коомдук баягы тамак аш жайларын
куруп салышкан бул жерде театрдын ичинде, театрдын арасында мындай нерселер болбош керек эле. Театр театр болуш керек. Театрдын негизги өзүнүн максаты бар, өзүнүн милдети бар. Ошолор менен алектенеш керек эле. Булар бул жерде көбүнчөсү эми баягы мындайча айтканда бизнеске айландырып салышкан да. Мунун баардыгын азыркы учурда жок кылып, театрды кайра өзүнүн калыбына алып келип, ички жана сырткы келбетин эң жогорку деңгээлде алып келүү боюнча азыркы учурда сөз болду. Аларга карата тапшырмалар да болду. Мынакей жакынкы арада ушул эки театрда ремонт иштери башталат. Каражат маселелери бүгүнкү күндө сүйлөшүлдү. Бүгүнкү күндө канча каражат керек экенин бул жерде айттык. Жакынкы арада бул маселелер чечилет.